Гүлкеп, қазақтың кең байтақ жерін жырға қоспаған жан жоқ шығар әсірә. Оның рас, жазылған не бір өлең, айтылған не бір әндер бәрі дағы халық есінде мәңгі қалады. Иә, бұл сөзіңізге келесі шырқалар ән дәлел болмақ. Ендеше қарсы алыңыздар, Тұңғышбай Жаманқұлов және Салтанат Бақаева. Отан ана әнімен. Мен Салтанат Бақаевамын, Арнау тобында ән айтамын, және де қазір неке бірек жыл болды, өзімнің жеке шығармашылығымды бастап жатырмын. Эмире, мире, я, а-а-а-а. Сәлеметсіз баға, жақсы, өзіңіз қалайсыз? Сол атым Тұңғышбай, сол Жаманқұлов баяғыдан келе жатқан. Кино актермін, театр актермін, ұстазбын, сабақ беремін. Сондай көкпарға топ етіп түстім, онша мәзбе жүрген жайым жоқ енді. Арамызда туыстық қарым қатынасымыз бар ғой. Мен келіншегімнің інісінің әйелі. Бір жағына жағы менің азарда бес тұрып ала қашуыма болмайтын, болмай қалған себебі бір жағынан сол да болды. Сондай үлкен кісімен тұлғамен бір сахнада болу шын мәнінде өте керемет. Үлгермей қалам ба деп жүрсіз, асықпай алған уақытыңыз бар, сіз қазір асығып жатсыз. Ритмін ұстап, тональдығын ұстап деген сияқты нәрселер келген жоқ, тізем дірілдеп не бар әлде, қиналыс бар, бәрі қалай болар екен, май не болар екен. Бұйырса абыроймен алып шығамыз деген мақсатымыз бар. Өйткені өнер ойыншық емес, өнер жүректен шығатын өнер, ал жүрек халықпен бірге соғу керек. Қайнаға, мен сізге сенем. Қаншама әріптестеріңіздің өнер көрсеткендерін өзіңіз көрдіңіз. Мықты-мықты қарсыластар бар екенде өзіңіз жетті. Өте қиын болып тұр. Енді ән айтсаң да жаныңды жеп айтасың дейді. Сондықтан бұл жерде сахнаның өзінің бір үлкен құдіреті киесі бар. Мен соған сенемін. Озаша бәйге алу емес мақсатымыз. Әнді ұғынып, түйсініп, ақылмен, жүрекпен айтып шықсақ болды, бізге сол жетеді. Қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түстау мұртым. Жақсыменен жаманды айырмадың, бір қан, бір май боп енде құртың. Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлап бос келеді. Қарындастан айрылған жаман екен, екі көзге бөлтілде жас келеді. Дейін жолдарды аман келеміз, асыл заман саған сенеміз, жарқыған өмір жақсы күн. Арнап сәлем береміз. Жерім қол бұрды, барын беремде, елім жасап ау, жатыр еренде, ырысымыз тасып жатыр, алға бастық жеделде. Бір сәт адамды ойға шомытатын әдемі номер болып жатыр, Тұңғышбай ағаның жалпы осы жобаға келісуінің өзі, келуінің өзі ерлік, және аға тональдықтан шықпай жүрекпен орындап тұр. Естіп тұрсың ба? Заман саған сен.
көзді көп арвайды, қиялыңды түгіл тарты. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым. Тұңғышбай Жаманқұлов, Салтанат Бақаева. Неткен керемет қойылым. Тұңғышбай аға бастаған кезде дүнем ерекше түршік кетті. Құрметті көрермендерде болды ма ондай? Ағамыздың дауысынан орындау керемет болған секілді. Дегенмен бір екі жерде шамалы бір түспей қалған сәттер болған секілді ме қазылар алқасы? Сіздер қалай ойлайсыздар? Мына өте бір мықты номер болып тұр мен үшін. Пианоға кетіп қалу керек еді. Бірақ та өте керемет әсерлі болды. Бір жерде ағам кішкене ритмнен ауытқан кезде Салтанат сол жерден қолдап қойып, сол жерден бірге қосылып кетіп, оны даже айтқым да келмей тұр менің. Негізінде бұл өте әсерлі, керемет, өте ғажап бір көрініс болды мен үшін. Енді осы ретте Нағима Қабдолқызы, сіздің пікіріңізді де білгіміз келіп отыр. Төке, бүгін бәрі мына жастарымыз қарап жатыр. Менді қарап саған, ертең мен шығамын екі жұлдызға. Бір жас бала мен. Дуэт маған ұнады. Мен көзімнің жасым шықты. Көп рахмет. Сізге рахмет пікіріңізге. Қошеметпен шығарып салайық. Нағыз аңыз адам, аңыз сұлға. Тұңғышбай Жаманқұлов және керемет дауыс иесі Салтанат Бақаева. Керемет дуэт. Неге керемет болмасқа? Ол әнді айтып жүрген әнші актер. Қалғандар сахнаға бірінші рет шығып тұрғандары бар ғой. Шығып тұрғандары бар. Сондықтан бұл жұпқа біз қаталдау болуымыз керек. Кәсіби жағынан. Мен бүгін сізге өте риза болдым. Кешегі дайындықта сіз адасып жүрген әнші едіңіз, ритмді таппай да бір күнде Салтанат жұмыс істеді ме сізбен? Әлде ана вокалдан беретін Сәуле жұмыс істеді ме? Бәрі жұмыс істеді. Бәрі жұмыс істеді. Бірақ сіздің өзіңіздің табиғатыңыздың алғырлығының арқасында бүгін әнді сіз сойып тастадыңыз. Ой, тамаша.